Көрімен, аша екеуміздерді сағындырмай қайта оралдық. Жанар апай, осы уақытқа дейін бізге келген қыз-келіншектермен қанша тақырыпты талқыладық, сырластық, эмоцияға толы сәттерді бастан өткердік. Аша, егер қыздар айдағы қызықтарды еске түсірсек, бізге бір бағдарлама жетпейді. Бүгінгі шығарылымда көрерменнің есінде қалары сөзсіз, мен гарантия беремін. Маған да қызық болып тұр, Жанар апай, жаңа сахна сыртында қызу дайындық жүріп жатқан. Бір қонағымыздың қолында таро картасы, екіншісінде ас содасы, көрдіңіз бе? Иә, олар дайындала берсін, біз студиямызға жайғасып, келген қонағымызбен танысайық. Жүр, Аша. Ал, қош келдің, көңіл күйін қалай? Жақсы, саламатсыздар ма? Біздің қыздар айдағы атмосфера ұнап жатыр ма? Иә. Yeah. Құрметті көрермен, таныса отырыңыздар, білікті маман, психолог Айгүл Бейбітова. Рахмет. Бүгін қозғайтын тақырып біреуге аңыз, енді біріне ақиқат болып көрінер, түсінікті болу үшін экранға назар аударайық. Көріппен, балгер, құмалақшы, атауы көп, мағынасы мен тірлігі бір. Болашақпен байланыс орнатып, ғайыптан хабар берумен айналысатындар аз емес. Соның бірі өзін мықты көріпкел санайтын Кенжегүл апа. Сізді онлайн емдеп қана қоймай, кез келген сұрағыңызға жауап береді. Картасын тізіп жіберіп, үзілген үмітіңізді қайта жалғап жібереді. Ендеше қарсалайық көріпкел Кенжегүл Анарбек қызы. Қош келдің, Кенжегүл, кел, төрле, төрімізге жайғас, қалай ауыл ел, ботатайлақ аман ба? Құдайға шүгір, Құдайға тоғы. Қалай жеттің? Құдайға шүгір, Құдайға тоғы. Бізге қонаққа қай жақтан келдің? Тараз қаласынан. Тамаша, керемет. Ал енді бірден сұрақтан бастайық. Көріп келді қасиет кімнен дарыған? Көріп келді қасиет мен өзім атам, папамнан дарыды. Папамның папалары молда болған көн. Папам өзі ағын суды оқығанда артқа айландырсы. Сол қасиетті маған тастап кетті, өлердің алдында таспесін де пышағын да бар маған ұстатып кетті. Әкеңіздің сол ағын суды оқып тез қарай ағызғанын көрдіңіз бе? Мен көрген жоқпын, бірақ ауылдағы үлкен ақсақалдар өлгенде келгенде біздің қасымызға келіп куәгерлер бар. Аха, бар. Көріп келдік мен неғылғанда 17-16 жасында мектепте жүргенде бастадым. Балалар келеді. Бөкенде паласып берсі, қаламызды картамен асамыз, қалдында ойнап қоймайсен, оқуға өтесін десе. Действительно, барады, Бішкекке, Алматыға оқуға өтіп кетті. Бірақ ойында ештеңе жоқ. Ойында ештеңе жоқ. Папам айтсаң, сенде қасиет бар, алуын көрсетсім. Айт, мен алмаймын қасиет, ондай қасиет маған керек жоқ деп. Содан ол қасиетті алмағанда ауырған күнім де болды, тентіреп кеткен күнім де болды. Осында көріп келді қасиет, еді көпке түсініксіз шығар, қалай басталды өзі? Қалай басталды, қасымда жүргенде, қасымда бір жолбарыс жүреді, сап-сары. Қадимкі жолбарыс. Белгілі бір уақытта ма, 24 сағат бойы жүре ма? Жоқ, например, бір уақытта, например, түстің уағында бір 12 бірлердің уағында, папам намаз оқытқан алдында, намаз оқытқа, сонда біз далада түсіп кеттімді. Сол уақытта тура тастың қасында отырсаң, қасыңда бір жолбарыс жүргенде отыр. Мен бірінші рет көргенде қорқып кеттім. Мені қасымда жолбарыс тұр дейді, а мамам. Жолбарыс сонда көрген сияқты болам деп отырсын. Көрген сияқты боласын ба, әде қасымда тұрады? Қасымда тұрады. Дыбыс шығармайды. Дыбыс шығармайды, не қылмайды. Түнде напы мен... Ол сонда қарап тұрама, не істеп тұрады? Қасымда жүреді, мен қайқа барсам, қасымда жүреді. Не қа барсам да, қайқа да барсам. Тиспейді шығады. Тиспейді. А біздің естуімізше сені Кенжегүл жылан көрдім деп. Жылан да бар, бірінші әркесі ол қасиет былай бастады екен, бірінші мекен жолбарыс болды. Иә. Yeah. Одан кейін 20-дан асқаннан кейін жыланмен кетеді екен. Жылан сонда қалай жүреді қасында? Қайдымке де түнде оқытып отырсам, қасыма пысылдаған пысшты бір оятады, келеді. Қасында тұрған деп қорыққан жоқсың ба?
одан уже үйрендім ғой, уже папам айтып жүр ғой. Алғаш көргенде қалай қорықтың? Алғаш көргенде дистиктан қорықтым. Көзімді жұмып жылаймын. Ұстап көрдің бе? Ұстағанда сезінесің бе? Ұстағанда олар қасымда тұрады, қасымда тұрады, мен қорқамын, жылаймын. Мен папам келеді, маған дем шалады. Одан дем шалғанда жоқ болады. Одан отырып жылаймын, бір комнаттан шықпаймын да жылаймын, мен қорқамын, қорқамын деп. Есім папам айтады, сен қасиет, ол саған мынандай қонатқан қасиет деп. Одан кейін оны қанша уақыт бойы көріп жүрдім? 96-97-98-ден бастап хлеб зауытта істеп жүргені қасымда жүрді. Ол кезде қанша жастасың? Где-то 20-21-22-25-тің ортасында. Ал енді қабылдамай мен қашып жүрдім дедің, сол қабылдамай жүрген кезде қандай күй кештің? Қабылдамайын деп қашып жүргеннен ол не үшін мен қабылдадым? 99 жылы братишкам қайтыс болды ғой. Уже папама түсіне откровенно аян берді. Если бұл қабылдамасаң... Әкем тірі ол кезде. Әкем тірі. Қабылдамасаң уже мынандай болады деп. Менің көзі тірінде барын тапсырып қолыңа кетейін дейді. Сонда сол тылсым күштер тентіреп жүрдің дедің, сонда саған маза бермеді ме? Маза мазамды қалай алады? Тентіреп кеттім, мынандай болдым. Одан Шымкентте бір молдаға барып оқылдым. Жоқ, тентірегенде деген ол тентіреген былай айтып кетесің, тентірегенде қалай үйден кетіп қаласың ба, ұйықтай алмайсың ба? Үйден кетіп қаламын. Ана Сүлейманның аяғында, бізде Тараздан Сүлейманның аяғында білесіз Амонский час бар. Ол жерде монгольский училище бар. Сол училищенің несіне барамын да, сол жерде қыздар тұрады, сол жерде тұрады. Сол училищенің несінде бір комнатаны алдым, сол жақта жүрем. Түн болсын, күн болсын жүре беремін. Бірақ қасыма ешкім жоламайды. Бірақ артымда біреу жүргенде бар. Қара адамдар, нанды қасымда адамдар тілікті. Қадимкі қасиетті мынандайлар бар. Сөйлей ма, сонда сөйлемей ма? Қадимкі несі, например, бірде... Белгі бере ма? Белгі береді, например, біреу не то бірдекі болып кетесе, өзі ұғыра не қояды. Как көзіме көрді, сақ болдың дейді, құлағыма келіп шыбырлайды. Негізгі мамандығың қандай? Мен мамандығым хлеб зауытта фекер кондитермін. Енді осындай күйде Кенжегүл қанша жыл жүрдің? Осындай күйде 2002-ге сен жүрдім. Одан 2002-ге... Неше жыл сонда? 91-ден 92-93 10 жылдың көлемінде 10 жылдың көлемінде жүрдім. Одан кейін где-то 96-99 сонда енді Кенжегүл сен өзің саналы түрде қабылдадың ба осы көріп келдікте әлде әкеңнің айтуы бойынша қабылдадың ба? Әкемнің айтуы бойынша потом өзіме өзім мынандай көріне басталғанда неғылғанда аспаннан бір ұятты үйде отырып жам аспаннан бір аппақ нәрсе үйге қадимгі дүкті құлады. Мен ойладым ол әсейін нәрсе екен. Жоқ, действительно мынандай тас сияқты терезеден құлады. Тұрдым да қызым, кішкентай қызым бар, 2002-де қызым. Тұрмыстасың ол кезде? Аха, тұрмыстамын. Қызым айтып сен не айтып сен не қызымды қарап тұрсың, балконға бір жеке құлағандай болдым. Балконға барсам действительно бір аппақ нәрсе бір тас сияқты құлаған. Оны мен аңса білмеймін де, оны несіптегі молдаға апардым ғой. Масив есіктегі молдаға апарсам айтты, саған бір қасиет қонды, сен бір мал маған бір жеке зетін құдайы берсін деді. Әдетте молдалар ондайларға қарсы еді ғой, қасиет қонды деп айтуға. Не? Алланың қасына серік қоспа деп сөйтіп айтатын кісі. Ол молда ондай емес болды. Ол молдаға бәрін апарып көрсетсең, ақыл сұрасаң, ол барсын. Ол Алланың бұйырғанын, Алланың жібергенін мынандай. Кішіме аян берді. Намазыңды оқы, салаватыңды оқы, мынандай қылып. Маған адам оқылағы келе ма? Маған айтады. Құлағым келеді, мынау бетті мынау сүрені аш, сол сүрені оқы дейді. Сол сүрені аламын да, мен өзі оқимын. Сонда құлаққа сыбырлап тұра ма? Аха, сыбырлап тұрады. Мен соны қайталап оқып беремін, мына Құранды болмаса оқимын. Қанша Құран беремін, маған оқы деймін, оны оқимын до конца. Одан кейін ол адамнан уже бір 15-20 минут оқимын ба? Одан кейін қалай не болдым? Қадимгі денем жыбырлады, біреу келді мынандай қылды, біреу мойнымды азылды, біреу мынандай қылды, бас ауруым кетті, көз ауруым кетті, сонда айтады. Ал енді осы тұста Айгүл ханым сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы қандай адамдар емші көріпкелдерге жүгінеді? Енді дәстүрлі медицина бар, не себепті көріпкелге барады деп ойлайсыз? Аша ханым дұрыс айтасыз, қазір адамдар байқасаңыздар, психологтарға, адамдарға сенуден қалған көріпкелдерге көп барады. Себебі адамдардың әлсіздігі, әлсіз адамдар барады. Егер адамның психологиясы өте мықты болса, көріпкелдерге жүгінбеседі. Және депрессияға ұшыраған, кіріп кеткен, вот суицидқа барған адамдар көбіне осы кісілерге жүгінеді. Бұл кісілерде жаңа тыңдап отырмын да, көбінде қасиетім бар деп отыр. Енді қасиетке сенеміз ғой бәріміз. Бірақ бұл жерде де иллюзия сияқты. Адамдардың бұл кісілер енді бізден де жақсы жұмыс жасайды. Адамдардың сеніміне өте бірден кіріп кететін адамдар, сендіре алатын адамдар және гипнозды көп пайдаланады. Енді бұл кісіде ол нәрсе бар ма, жоқ па білмеймін. Жалпы айтпағым, бұл кісі өз айтып отыр да, мен намаз оқимын және адамдарды емдеймін дейді. Сонда өз сөзіне өзі кішкене
қарама-қайшы келіп жатыр. Намаздағы жүрген адамдар негізі адамдарды емдемейді. Және бұл жерде шайтандармен де көп жұмыс жасалады. Көріпкелдердің бәрінде айталам, как маман ретінде, өзімде барып көргенмін ондай адамдарға, зерттеуде жүргізіп көргенмін де. Жалпы осы көріпкел мен бақсының екеуін айырмашылығы қандай деген кезде, олар действительно, когда адамды қабылдаған кезде, адамды тыңдайды, біз маман ретінде тыңдаймыз ғой, тыңдап, өзінің айтқан нәрсесін анализ жасап береді, и адамдарды сендіре алатындар. Енді қысқа айтатын болсам, өте әлсіз адамдар барады бұл көріпкелдерге. Мен де сіздің айтқан сөзіңізге қосыламын. Келсе мекен, гипноз деп жатыр, әлсіз адамдар бар деп жатыр. Мен ондайға келіспейм. Сіз бір жаңан сегіл үзвініп за выражение. Каждого человека своя труд, ладно? Сен айтасын, айында гипноз көп. Например, әр адамды Алла талам жаратады. Сен айтасын, например, намаз оқыбаты, адам намаз оқыған адам қарсы келеді, оның бар өтірік. Ол шариаттың өзінде бар. Адам оқыған намаз оқысын, намаз оқысын ба, адам оқысын, намаз кесіксін, адам тастамау керек. Намаз ол жерде роль не играет, например, сен адам оқысын, не қылмысын. Намазға сенің әйерің, жүрегің таза ма, адам мен берсіңді, сол намазға жатады. Сен айтасын, психологың нандайдың. Сен әр адам Алланың алдында өзін несін не қылады. Мен зерттедім, нандай қылдым, ондайдың бар зерттеген адам болды. Сен де жаратқан Алла, мен де жаратқан Алла. Бір Алла береді, кім кінәсін көтереді, кім кінәсін көтермейді. Мен, например, қара дұғамен жанимасалатқан адамдар көп шығар. Төбеде Құдай тұрған, мен қара дұғамен жанимасы қылмаймын. И орытпайым да. Маған қара дұғамен... Яғни, психологтың айтқанымен 100% келіспейсің. Есім мен көр. Алайда, Айгүл, осы орайда саған бір сұрағым бар. Менде көріпкел, балгер, емші. Сол емшілерге бару адамға эмоционалды түрде қалай әсер етеді психологиясына? Эмоционалды адам күйзеліске ұшыраған кезде барады да. Адамдар қазір бірден өзгеріс керек та адамдарға. Бірден нәтиже көргісі келеді. Арнайы маманға баратын болса, ол бірнеше рет бару керек болады да. Ал оларға бірден жаңағы карта аштырып, немесе жаңағы мына кісілер сияқты бірден ести салу оңайырақ та. Сол үшін осындай көріпкелдерге барып, бірден шешімін тауып, өзінің проблемасын шешкен оңайырақ деп жүгінеді. Негізінде ол дұрыс емес. Еші мен өтірік болса, нағы дипломды маған не үшін береді? Бұл не диплом? Мына диплом көріңіз. Бұл қандай диплом? Халық емшісінің қалған незімді. Енді бұл сіздің жұмысы, бұл сертификат қой. Например? Бұл халық емшісі деген сертификатты кім береді? Кім береді? Алматыдан не берді? Қайтыс болып кетті ғой. Құжын бірін кейін па, наға тәуіптердің басында не болды ғой. Ал осы сертификатты алу үшін сен өзіні қалай дәлелдеу керексің? Ол жерде қандай шарттар бар? Сертификатты алу үшін маған 2005-те үйге 20 тәуіп келді. Құдым, ар тәуіпті арғандай қылып, маған кіргізді ғой, мен танымаймын оларды. Яғни тексереді. Аға, 10 күн ішінде 10 адам келді. Біреу келді, нандай паластыр, біреу келді, нандай. Мен олардың барына, бірінші аламын, екінші паған, барына дискутнады. Біреуіне аяқа кетесі, біреуіне нандай, біреу баласының проблемасымен келіп, біреуіне тексерді ғой мен. Соның дискутнан полностью нормально тексеріп кеткенін, дұрыс дегеннен одан кейін маған сол Тараздағы мына қожа бермейді, мен Тараздағы Құдай берген деген кісі тәуіптер үстіне сол өкіл келіп қолыма тапсырып кетті. Сіздік кенже сенікі дұрыс тұр. 10 күн сені тексердік, 10 күннен бері сен дұрыс айттың деді. Адамдар көбіне қандай сұрақпен келеді сізге? Бала туралы сұрайды. Бала бола ма? Күйеуге тием ба? Сол екі сұрақ көп қазір халықта. Содан енді келіп бала көтергендер бар ма? Бар. Мен ол қызды танымаймын. Ол көріп тұрса, енді апрен телевизорын көрсе айтады шығар. Занат өзі Шымкенттің қызы. Тіктопта маған жазады. Маған айтады, апке мен бала көтеремін деп. 6 айда бала көтересің деп. И содан маған жазып берді. 3 қызым бар. 6 айдан көтердім. Мына баланы күйеуім аяғымды жерге тигізбейді. Мынандай қылмайды. Өмірде бірінші рет көтерген ер бала көтердім апке деп. Демек адамдарды көзбе-көз көру сізге міндетті емес. Да, көзбе-көз маған міндетті емес. Онлайн қабылдайсыз. Онлайн да қабылдайды. Сөзінде бөлейін, баяғыда кеңес үкіметінің уақытында Кашпировский деген, Чумаков дегендер жағы онлайн сол кезде көрдік біз. Телевизордан ел жинап қойып, банкіге су құйып қойып, бүйтіп-бүйтіп ештеңе айтпайды, отыратын сол кезде адамдарға отырыңдар, қолдарыңды бос қойыңдар, су қой, сабын қой деп айтатын. Ал
онлайн ем деген кезде негіз ем қона ма? Негіз бұрын соңды болмаған нәрсе ғой. Онлайн адам айтса сенгісіз нәрсе. Онлайн ем дегенде қазімке ем қонады. Потому что я уже убедился, қанша адам. Например, Монголияда адамдарым бар. Телефон арқылы оқылы. Телефонды отырдап тұр, рахмет келді деп. Пожалуйста. Менде бір қызық сұрақ болып тұр, Кенжегүл. Әдетте, мысалы, кісем дейтін сондай адамдар жалаң бас жүрмейді, ылғи жамылып жүреді. А саған қараймын, қазір современный, қазіргі 21-ші ғасырдың келіншегі әйелісің. Мен, например, сенде нен қалай? Мысалы, емге келгенде орамал тартып келу керек па? Нәрестені ғұсыл алып келу керек па? Өзің қалай отырасың? Мен емге келгенде, например, маңдайымның ортасында жүргенде, мен бел орамал жүре беремін. Жүре бересің. А үйге, орамалсыз да емдей бересің ба? Орамалсыз емдеймін. А үйге келіп қайдымқы оқылғанда, нандай қылғанда, мен қайдымқы орамалым, дәретімді алып, орамалым алып, қамшымды алам, пұтағымды алам, құрағымды алам. Құрағым келген адамдар да дәретпен келу шарт па? Келген адамдар дәретпен келу шарт, енді өлдіру білсін олдан. Әр адам өсіп қымасын, Алланың алдынан. Саған кедергі жасамайды ол? Кедергі жасамайды. Ол, например, пайғамбарым айтады ғой, например, салауатты қанша сүрелер бар, оны дәретсіз оқи береді деп. Енді көңілі салып келсе, үлдер береді. Көңілі салмаса, мен оларды қойды айта алмайын. Рахмет, Кенжегүл. Енді әңгімеміз қызу өтіп жатыр, бірақ келесі қонақты шақыру керек. Ол үшін алдымен сюжетке назар аударайық, иә? Сіз бұл техника туралы білесіз бе? Білмесеңіз, кредиттен құтылып, байудың жолын үйрететін қымбат болат қызымен танысыңыз. Ол TikTok-та депрессиядан шығудан бастап, табысыңызды екі еселеудің жолын біледі. Ол аз десеңіз, жақсы өмірге қол жеткізетін білезіктері де бар. Қарсы алыңыздар, нан сұрамайтын техникаларды үйрететін қымбат болат қызы. Қош келдің, қымбат кел. Сәлематсыздар ма? Жайғасыңыз. Емін еркін, қобалжудың барлығын артқа тастап, дастарханның басында. Біз естідік, алғаш рет интервью берейін деп отыр екенсіз, иә? Иә. Сәлематсыздар. Қобалжу бар ма? Қобалжымаңыз. Бірден сұрақтан бастайын. Енді нан сұрамайтын ең мықты техникаңыз қандай? Неге бағытталған? Нан сұрамайтын техника деп айтатын, үйде отқан қыз келіншектер, көбінесе бізде қазақтар қазір кредитқа кіріп кеткен. Кредит мәселесі өте қазір тамақты да каспи ретке аламыз, киімді де ретке аламыз деген сияқты. И ақшалай да қарамай ала береді, бізде қазақтар процент санауды білмейді. И сол қатты қарызға кіріп кеткен кезде адамның миы 24 сағат кредит төлеуге 5 күн қалды, 10 күн қалды, 2 апта қалды, стрессте жүреді. Өзін өзі жейді и басқа мүмкіндіктерді байқамайды. Ақша табу мүмкіндігін, басқа заттарға көңіл бөлмейді, тек қана кредитін ойлайды. Ал сіз 24 сағат кредит ойласаңыз, сіз тек қана өміріңізге сол қарыз шақыра бересіз болды. Сондықтан мен нан сұрамайтын техниканы жасап көріңіздер деп айтатыным сол. Қанша банкте кредитіңіз бар? 500 мың, 200 мың, барлығын спис қылдырып жазып аламыз да тізімге. Қанша ақша екен, я қағазға, салфеткаға жазасыз да, соды мен уксус пен гасетеде санау үрейді. Болды. Сонда ананы жазып, үстіне сосын содыны салып, оның үстіне уксусты құясың. Уксустың процентіне қарамайсың. Жоқ, қандай уксус бар үйінде? Сонда қанша уақытта жабылады кредит? Адамның миы тынышталғаннан кейін, стресстен шыққаннан кейін ол адам уже ақша табуға, басқа заттарға көңіл ауады. Яғни анаған бүкіл жағы фокусын бұрып жібереді. Сөйтіп миында ойшада болса, ана несінің кредитін бәрін ол өшіреді. Иә, ми өте ақмақ орган. Оған 10 рет бір затты осы дұрыс деп айтсаң, оған сеніп қалады. Самовнушение ғой бұл жерде адам өз-өзін алдау, өз-өзін сендіру және бұл орыстың техникасы болғаннан кейін білмеймін енді. Бар ма бізге әсер етіп отқандар? Менің оқырмандарымның арасында отзывтар өте көп. Көбінесе жазып жатыр. Бізде қазақтар досрочно жабу дегенге сенбейді. 3 жылға алады ма, 3 жыл бойы сүйреп сол кредитін төлейді. Ал осындай техникалар жасау арқылы оларда мүмкіндік ашылады уақытынан, мерзімінен ерте жабуға.
Демек, кредиттерін алдын ала жауып жататын жандар пайда болды. Я, алдын ала жауап. Өзіңіз сол техниканы тәжірибеңізден өткізіп барып айтып отырсыз ба? Я, мен ол техникаға қалай келдім. Мен декретте отырған кезде финансовый грамотность жоқтың кесіріне, мысалға, күйімнің тауып әкеп атқан ақшасын жеткізамай отыратын. Сосын маған қатты мотивация болды. Күйім айтты, менің досым бар, өзі охранада істейді, 100 000 теңге жалақы алады. Абетке үйіне бардым, үйінде тортқа дейін тұр дейді да. Бәрі бар. Келіншегі бәрін жасап қойған дейді. Мен саған 500 000 теңге алып келем, біз құрап отырмыз дейді да. Сен дұрыс емессің деп. Сен дұрыс емес әйелсің, сен ұқсат алмай отырсың деп. Сол кезде менің намысыма қатты тиді сол сөз. Мен неге дұрыс емеспін деп. Өзіңнен кінә іздедің ба? Неге мен дұрыс емеспін деген сұрақ келді маған. Сосын мен уже интернетті ақтару арқылы финансовый грамотность не екен, ақша қалай жинау керек, қалай жұмсау керек, кредитное соотношение. Өзім экономист болғаннан кейін бірден уже сандармен жұмыс жасап бастадым. Енді негізі психолог маман ретінде негізі маған кімнің тактикасы ұнап отыр. Адам өзіне кінә іздеп, ана жағы іс-әрекетке барды. Ол жерде қателік адамда болуы мүмкін, бірақ көш жүре барады жөлетті. Негізі маған тактикасы ұнап отыр. Негізі дұрыс қой, адам өзіне кінә іздегені. Өзін өзі оқығаны құптайсың ба, әлде құптамайсың ба? Жоқ, мен құптаймын бұл кісінің техникасын, бірақ та бұл уақытша дүние да. Адамдар уақытша. Уақытша сендіре алады. Ол алдау ғой, жаңа айтып кеттім ғой сіздерге. Бұл техниканы жасағанда жиі жасап тұру керек, және адамдар соған сеніп алады да. Бір жағынан жұмыс істеуді де доғаруы мүмкін да, күнделікті. Мен осыны өртей берсем, адамдардың да сіздің техникаңызға қарап ой өзгеріп кете ма деп қорқамын да адамдардың. Значит, маған оңай екен, 500 000 теңге қарызбын. Мен бұны былай ойлаймын. Мен жұмыс істемей ақ қойсам болады екен, мен өстіп өртей берсем болады екен деп адамдарды да бір адастырмау керек сияқты. Қымбат, сонда мен бір сұрағым бар. Жағы техниканы мысалы миллион теңге кредиті бар деген біреудің. Ол қанша рет жасау керек? Өзі білет. Қанша рет жасағысы келеді, сонша рет жасайды. Мен бір сұрақ сұрауға бола ма? Айтуға. Иә, Кенжегүл ханым. Енді қараңыз, сіз айтып отырсыз, ана жерден дұрыс. Это правда. Наталья Правдинаны мен 3 ай оқыдым ғой. Психолог Наталья Правдина Москвадағы. Ақшаны табу қалай? Мен ақшаның берекесін білмейсем. Наталья Правдина маған көрсетті ғой. Например, ақсатып отырған әр ақшадан 8%, 5% алып байлықты түйіп келеді. Мен 10 жыл арендада жүрдім, тентіреп жүрдім. Наталья Правдинаның нәсесін істегенде трехкомнатный квартира алдым. 6 айдың ішінде алдым. Оның техникасы қалай сонда? Ақшаны қалай жинадым? Наталья, адам, например, адам оқиын ба? Адам келіп ақша тастай ма? Әр табысыңнан? Әр табысынан 5 мың, 6 мың әдейін ала беремін. Сонда маған Наталья Правдина айтты, 30 жылда сен байлықты түйіп көресің деп. Ол техниканы бүкіл әлемдегі миллионерлердің барлығы айтады ғой. Егер сен бай болғың келсе, тапқан табысының 20%-ын мен жоқ деп жина. Мен өлдіген Наталья Правдинаның 10%-ын жинадым. Иә. Потом маған түсіме аян берді. 6 айдан квартира аласын. Кім аян берді? Қадимкі түсімнен маған айтты адам. Наталья ма әлде? Жоқ, қадимкі тым бір адам айтты да, аталар айтты. Алтайдың ішінде квартира аласың. Натальяны дұрыс тыңдадың дедім ба? Техникалар адамдарды бұзады или жалқау қылып сайт деген ол қате түсінік. Адам бір рет жетістіктің дәмін көргеннен кейін ол тағы да жетістікке жете алатынына сенімді болады. Бір рет досрочно кредитін жауып көрген адам ол біледі всегда жаба алатынына. Жоқ, дұрыс айтып атысыз да, сізге қосқым келіп тұр да. Адамдардың санасы, мысалы, күніне 3-4 адаммен жұмыс жасаймыз да орталықта. Сонда сіз қазір желіде ғой бәрі. Сіз әдемі сөйлейтін болсаңыз, сіз отырыңыз да, мынаны жаса мен мынандай болып кеттім. Сізді таниды адамдар, сізге сене бастайды да, адамның психологиясы солай. Сол үшін сіз қазір танылып жатсыз ғой, адамдар сізге қарай ұмтылады, о, действительно отзыв бар, мына кісіде де керемет отзыв бар да, таниды. Сол үшін сізге айтарым, бұл техника емес, сіз жан жақты түсіндіру керексіз адамдарға. Ауқымды түсіндіріп, сен мынаны жасадың, осымен болды, сен жаба саласың емес. Қосымша әрекет болу керек та, ол қаржылық сауаттылық, мына кісі айтып кеткенде 10% жинау керексің. Елдердің психологиясы былай болады, оңай екен, әкел, соды сатып аламын. Уксус сатып алдым ма деген сияқты. Бір жолмен кетіп қалмасын дейсің ғой. Иә, Кенжегүл апай, сіз негізі өзіңіздің емдеуіңіз үшін ақша аласыз, иә? Нақты ставкаңыз бар ма? Менікі, например, тіктоп отырам ба? Мен адам халқының жағдайын өлем. Тіктопта отырған адамдар тек 100 теңгеден тастайды маған. 100 теңге жібереді, сіз айтасыз. Аха, 100 теңгеден жібереді, мен палаға жіберемін.
ауқымды аудитория ғой негізі. Бір кергенде 100 теңге болған менен, бірақ та бірнеше адам жіберсе, енді кәдімгі момент, бір күнде, например, бір отырған, бір-екі сағат отырғанда 10,000 теңге табасың. Сонда бір-екі сағат отырған кезде қанша адамға балашып бересің? 100 теңгеден бір 10,000, 15,000 шығады. Жоқ, 100 теңгеден түсініп тұрмын. Қанша уақыт кетеді? Әрқайсына жеке-жеке ме әлде общий жасап аласың? Сіз промойда отырмын, сіз айтасыз ба? Менің, например, жолым болмай тұр, неден байланып тұр? Мен картадан шығарамын, айтамын. Сіздің жолыңыз мынандайдан болып тұр, мынандайдан болып тұр, мынандай жерге. Сонда бір сағатта қанша адамға үлгересің? Бір сағатта 200-250-300 адам барғандай. Оны немен ашасың? Картамен ба? Картамен, карта, құмалақ, карта, құмалақ. Сонда карталар сөйлей ме? Құмалақ, құмалақ енді білеміз, карталар сөйлей ме? Карта сөйлейді қадым. Вапсы па идею, Тара, ең күшті карта, Тара күшті сөйлейді. Тара сіздің будущеңізді айтып отыр. Тара сізге ол жалпы мұсылмандарға керекті дүние емес. Ол харам нәрсе, тару деген нәрсе. Және сізге исламда тара ашу, қара құмалақ ашу, сирк қосу ғой. Иә, сирк қосу деп барлық жерде қарсы ғой. Например, мен оны құмалақпен жасатқанда клиенттің өзі маған жазады. Кенжапке тара погадайте, кенжапке тара погадайте деп. Сіз адамның кейін, мысалы, тара ашқаннан кейін жарайды, жол бағыт-бағдар бердіңіз, е? Сіз оны көріп отырған жоқсыз. Ары қарай не болады? Өмірін құртып алмайсыз ол? Тарадан онда өмір жоқ. Тарадан сен болатқан нәрсе болады, болмайтын нәрсе сразу айтасың. Көрінетін нәрсені ғана көресіз ғой, сіз Құдай емессіз ғой. Мен Құдай емеспін, сен менде Алла жаратты да, сен де сен психологсың. Сенікі көп нәрсе дұрыс болып отыр. Например, мына қызға тиістің мынандай деп, бұныкі болмайды деп, мына мынандай қылып отыр. Мен адамдарға ондай сенуге болмайды деп айттым. Мен психологқа сенбеймін. Мен барған кезде... Неге оқыдыңыз онда? Мен сенді кезінде сендерге барған, қызымды да апарған бір жағдай болғанда. Маған дұрыс емес берген, мен одан бері... Мүмкін дұрыс емес психологқа барған шығарсың. Жоқ, енді жаңа Наталья Правдинаға бардым деп өзіңіз... Наталья Правдина маған дискутант айтты, ол сен сияқты емес, ол маған айтты. Мен әзір дискутант Наталья Правдинаны айтып, мен Наталья Правдинаға мен жаным беремін, оны тыңдаймын, өліп тыңдаймын. Потому маған Натальяның біздің психологтан айырмашылығы қандай артықшылығы? Натальяның айырмасы бар. Например, мен ана знаете, мен гадалкам. Я говорю, я гадалка. Ол маған мынандай қыл, келсе мынандай қыл дейді. Может, она тоже гадалка? Она тоже гадайтар. Гадалкалар. Осы жерде мен гадалка мен психолог екеуі мысалы қарама-қарсы ғой. Гадалка адам психолог бола ала ма? Әлде ол адам психологиясын былай оқып ала ма? Ол енді бар ғой енді қасиеттері. Естіп отырсыз ғой. Гадалкалар негізі психологияны зерттейді, психологияны оқиды, адамның қалай сөйлесу керек, қалай сөйлегенде қалай жауап беру керек. Содан кейін барып бізден асып кеткен психологтар бұл кісілер. Ал, жақсы сұхбат болып жатыр. Енді бір эксперимент жасап көрсек, қалай қарайсыздар? Кенжегүл апай, Құмбат ханым, сіздермен біз келесі бөлмеге өтейік. Қазір бәрін түсіндіріп беремін. Айгүл ханым, сіз сәл-пәл күте тұрыңыз, иә? Біз тез келеміз, тез ораламыз. Егер қажет болса, таро карталарыңызды алып алсаңыздар да болады. Иә, керек деген дүниелерді алып шығуға болады. Мінекей бірнеше қорап дайындап қойдық сіздер үшін. Тек ұстауға болмайды. Бұл қораптардың ішінде не бар екендігін қолмен ұстамай түсіну керек, айту керек бізге. Не барын біз де білмейміз. Жоқ, мына коробка керек. Білмей маған екінші деп тұр. Екіншіде не бар сонда? Күлешке бір нендей бір қағаз көрініп тұр. Қағаз? Күлешке оралған ба бір деген сияқты. Жоқ, оны енді ашайын, қайсысын сонымен кенжегүл? Мынаның ішінде. Мынаның ішінде не бар? Қағаз сияқты көрініп тұр. Бір қағаз. Яғни қағаз. Да. Соңғы жауап қағаз. Менің қолым емес. Бұл кенжегүлдің қолы. Қағазыңды таптың. Оралған бірдеңе деп айтты. Иә, оралған бірдеңе. Пирожный дегенде мен сенеттедім кенжегүл саған. Енді қағазды тұтты ғой. Жақсы. Ал жарайды, енді мына коробканы болды. Ал келесі. Бағы ма? Иә. Сенде бар ма? Менде ондай қасиет. Техникасын айтпайсың ба, қалай табуды? Білмейді екен. Ал кенжегүл көрек. Оң жақтағы бірінші коробка. Мыналарды айтпаймыз. Ана таруңа айт, оларда шаруасы болмасын тек мынаған. Поле чудес ойнағандай болдық Жанар апай. Иә. Ақшада шығып қалуы мүмкін. Деньги или приз. Иә, үйдің кілті де шығып қалуы мүмкін, білмейміз ғой, иә. Бумага тоже. Бумага. Мына да. Бумага дейді, ал көрейік. Бумага болғанда не бумага? Документ сияқты. Документ сияқты. Документ сияқты бумага. Ал көрейік. Жақсы қағаз ба?
ішінде не қағаз, бар екен? Да, удачный. Анау да қағаз, бұнау да қағаз не болсын? Удачный қағаз дейді. Удачный. Удачный қағаз, ақша шықты. Ванганың батасын алған жоқсын ба? Ал енді мына сол жақтағыны көрейік тағы. Мен енді сені бұл тик-токта бір сағатта, не дейді, 120 адам қабылдайым дегенге. Мына темпімен сен... Айыл адамның керекті заты түсіп отыр. Айыл адамның керекті заты, ол не болу мүмкін? Туфли ма, бас киім ба? Может, платочки, может, нандай ма бір қолын. Жоқ, нақты не керек? Платочки сияқты айыл адам қолданатын. Орамал, иә? Айыл адам қолданатын орамал. Шіберек, яғни. Ол бірденге некен? Ештеме жоқ. Мүмкін ана тарыны қайта-қайта аша бергесін, ода шатасат шығар. Күші кетіп қалатын шығар. Мынау, мынау төртінші. Ұстауға болмайды, бірақ жағдай техниканы қолдануға болады. Бүгін қасыңызда арыстан жоқ па? Бүгін ондайлар шақырды. Сонда кенжегүл, қолыңмен не сезіп атсың? Энергия бір. Жылу келе ма? Бір жылулық энергия түсіп тұр. Темірдің ба, шүберектің ба, тамақтың ба, сыбырламай ма осы кезде? Әлде олар тек қана пирожный сияқты тұр ғой, несі де пирожный сияқты. Яғни тамақ. Тамақ сияқты көрініп тұр. Не бар? Ту, Аша. Ой, мен ғой. Сенің магияңды пирожный Аша. Мынау мен ғой. Кенжегүл апайға мен тәтті болып көрінген ғой. Алғы жақта қарапыда мен тұрған шығарым. Ал соңғы түйенің жүгі ауыр дейді. Ана картаны Аша берген зиян болмай ма? Неге күші кетіп қалмай ма? Кальцо. Кальцо? Кальцо, Сақина. Да. Нақты жауап. Сақина сияқты. Yeah. Сақина сияқты дейді. Көрейік. Сырға. Жобалады. Сырға. Қызық болды енді. Карта неге ортасында шықпай жатыр? Әлде қайта-қайта аша бергесін күші кете ма? Неден болды? Карта күші кеткен жоқ. Просто на ерде адам энергия разный бывает. Каждого человека. Настроен жоқ, да? Да, настроен жоқ. Студиямызға барып жайғасар. Ал керемет ойын болды. Студиямызға қайтадан оралайық. Жасыл картадан қорқып кететін болдық қой. Айгүл ханым, қалайсыз? Жоқ, маған қызық кенжегүл. Неге сен жасыл картам дедің? Қалған карталар неге? Әлсіз ба? Жоқ, мына карта ең бірінші бастаған картам. Бұл карта рас менен сыртында. Қанша жыл болды? Жаңа ғана, для начинающих деп тұр. Мына картаны мен бастағаныма... Қанша жыл болды? Мына картаны бастағаныма 20 жыл болды. Бұлар қымбат тұра ма? Нет, бұны маған подарили, неде, Москвада. Негізі құны қанша тұрады, қымбат па бұлар? Ары кеттен бір 10,000-5,000 ортасы. 10,000-5,000. Қанша картаң бар осындай? 14. 14-ін қайда қолданасың? Үйде қолданам, например, бүгін, например. Мысалы, эфирде қолданам. Бүгін, например, мына картаны қолданам ба? Иә. Ертең ана картаны ауыстырып отырасың. А не үшін? Потому что мына карта демалу керек. Зарядқа қоясың ба? Дембіраз демалу керек, неғылу керек. Яғни зарядталу керек. Аха, энергия берем. Солай ма? Аха, а потом екінші картаны антып кеттім, кете берем. А өзің осы картаны ашып қойғаннан кейін, мысалы 120 адам дейсің, өзің энергияң кетіп қалмай ма, шаршамайсың ба? Картаны ашып қойғаннан аламын да, ваннаға барамын да. Аулиатадан, Тараздан Ауле Бастар деген су бар. Төрдің алып келген суым бар да, содан аламын да, бастан аяқ қойынам, қайта энергиям қайтып келеді. Болмаса бұлақтың басына барып жүріп келемін. А тағы бір сұрайын деген, тарудан бөлек монета тастап адамның арман орындала ма, жоқ па, соны анықтайды екенсің. Ол қандай техника? Ол қандай техника? Адам, например, 5 теңгені аласыз. Темір. Темір деген бар, только 0 болмау керек, 5 копеек. Иә. Сол 5 копеекті трое, 3 түрлін аласыз, 5-еуді үйде аласыз да, үйдің ақ қызыл. Баяғана союз уақытындағы бола ма тиындар? Бола береді, только 0 болмасын. Қызыл зіппен ораған сайын өзіңіздің айтасыз. Деңгі дингам орай бересіз. Оны аласыз да. Любой сүрені білесіз. Фатиха сүресін ба, не қылмыр. Мұсылманның любой сүресі, любой неге ем. Сол Фатиха сүресіне оқыңыз ба, Ихлас сүресіне оқыңыз ба, Нас сүресіне оқыңыз ба. Сол сүрені оқыңыз да, іздан аттыңды. Қасылы ақса тұрған жеріңізге қосып қойыңыз. Содан бір аптаның көкесінде ақсаның көкесін келген көресіз. А ол негізі қорқынышты емес па, мысалы, исламда оның бәрі тыйым салынған. Деңгі-деңгам сөз просто айтасың. Харам деп саналады ғой негізі. Пайғамбарым, например, Құранның өзінде тұр ғой, пайғамбарым. Ақшаға оқылатын дұғалар бар ғой. Сол дұғаларды да оқуға болады. Пайғамбар енді карта туралы ештеңе айтқан жоқ. Карта туралы айтты. Және тиын туралы ештеңе жоқ. Бұл жерде енді адам тиынға сеніп қалады ғой, онда Алла тағалаға емес. Тиынға да сенген, тиынға да оқуға бұрын ана қасиетті дұғаны. Дегенмен кенже, сен мен сұрағыма алдында жауап бермедің. Осылардың барлығын сен жасап жатқан кезде
бір имамдармен, діни сауаты бар адамдармен кездескен кезде бір ескерту жасаған жоқ па? Имамдармен сен адасып жүрсің ғой, мынаны қой деп айтқан жоқ па? Ондай маған ешкім айтқан жоқ. Ешкім. Әлі кездескен жоқсың ба? Кездескен жоқ, сөйлесмеймін. Мешітке де барам. Например, мешітке де барам. Таразда қанша адамдарға 100,000 деп, 200,000 деп көмек беріп отқан адамдарға да барам. Нандайға мал құдайды тастап кетіп отқандарым бар. Нандай деген менде эфирде ондайлар TikTok-та көп менде. Сонда онда жерге имандар менде барып сөйлесем. Например, сіз айтасыз бағана жерден. Мені, сіз мен айтасыз. Қазақстан Республика мойынша хаджи. Хаджи. Зам. Хаджи. Аха, зам. Таразда тұрады бізде. Ол, например, өзі адам оқыт, оны мен оғанды бар, мен оқылып тұрам. Олмағанда... Қажылыққа барып келгендердің барлығы сауатты емес қой? Жоқ, ол қазыға барып келгенде, ол, вообще, Жамбыл облыс, бірінші, Алма Астанада зам не болды, молдалардың үстінде зам болды. Қазы Таразға кейін көшіп келді, Таразды қарап атып, болмасын, Таразда имандардың үстін қарап атып. Түсінікті, аха. Сон үстін, ол үйіне барам, оған мен деген адамдар келіп атып оғанда. Бизнес соған, қой бұл жерде, соған, а, бизнес. Соған барам, ол маған айтпайды, например, айтты Кензапке, өзің үстінде сол қасиетіңізді, о да Алланың берген бір қасиетті, істе беріңіз өзің үстінде, о да маған айтады. Жарайды, түсінікті. Қымбат ханымға бір сұрақ қойғым келіп отыр. Енді сіз көп техникаларды салып жатырсыз TikTok-қа. Кері байланыс бар ма оқырмандарыңыз? Не деп жазады? Кері байланыс бар. Оқырмандарымның көбісі өздері біреу тігінің несін ашып, біреу наубайханасын ашып, әрқайсысы бизнесқа кетіп жатыр. Өйткені прямой эфирға шыққанда мен әрқашанда айтамын, қыздар қорқпаңдар. Сіздер өздеріңіздің қорқыныштарыңызға қарай, тіке қарай жүріңіздер. Бұл кеңестерді сіз тегін бересіз бе? Тегін берем, прямой эфирда. Үгін. Курстарыңыз бар ма арнайы? Мамандығыңыз қандай? Маған менің мамандығым экономист. Сен жа бір техниканы ғана айттың. Иә. Yeah. Сонда уксуспенен жағы, нан содан басқа тағы қандай басқа техникалар? Техникалар бар? Өте көп техникалар. Оның неге көмектеседі? Адамның несін, көзқарасын өзгертуге. Тағы бір техниканы айта аласың ба? Мысалы. Мысалға мен айтам, күнде қанша ақша жұмсайсыздар, жазыңыздар. Күнделікті. Расқұлды. Мен зарплатада ғана істеймін, менің алатыным 100,000 теңге дейді. Иә. Yeah. Мен айтам, сіз кіріс 100,000 теңге деп жазып қоясыз. Шығыс күнде жазып отырасыз. Бүгін қаншасы? 10-шы ма? 10-шы. 04-ші ай мысалға бүгін сүт алдым, нан алдым, шай алдым, барлығын жазасыздар. Сосын айдың аяғында есептейміз деймін. Барлық оқырмандар жазады солайынан. Сосын айдың аяғында олар біліп атады. Кірістен көрі шығысы көп екен. Бәрімізде солай сияқты. Немесе шығыс пен кіріс тең. Ешкімге қарыз емес, бірақ та бәрібірде нөл болып шығады айдың аяғында. Ал мен оқырмандарымды үйретем. Айдың аяғында сізде кем дегенде, өлдім дегенде, 1000 теңге болса да сіз алып қалуыңыз керек. Плюспен шығу. Дұрыс па енді ол финансовая грамотность? Плюске. Бұны оқырмандарға финансовая грамотность, анау-нау деп кәдімгідей қиындатып беретін болсаңыздар, онда ше саналар кішкене қабылдамайды. А сол техникалардың ішінде адамға мен қарапайым тілмен түсіндіріп беремін. Өзінің сататын техникаларың бар ма? Менде VIP-чат бар, ол жерде... Кімдер отырады? Қазір ол жерде 600 не отырады, оқырманым отырады. Оларды қалай қабылдадыңыз? Членский взнос кіргізеді. Аха, қанша? 5000 теңге. Сосын ол кісілермен біз сол жерде көптеген сондай финансовая грамотность, қарым-қатынас, соның барлығына сұрақтарға жауап беріп, и ол кісілер өздерінің тәжірибелерімен, нелермен бөлісіп отырады. Сондай мамасын айта алмайтын ауыр жағдай болады, иә? Несіне, коллегаларын айта алмайтын, достарын айта алмайтын. Финанс жағынан ба, барлық жағынан? Барлық жағынан. Ол жақта барлық. Барлығы жүреді ол жақта. Бәріне қызығы бай болу техникасы шығар? Адам қарым-қатынасты дұрыстаған кезде енесімен, күйеуімен, өзінің әке-шешесімен, барлығымен. Яғни қымбат сенде психологиялық жағынан, да? Иә, мен қалайса, иә, психологиялық жағынан. Психологияны оқыдың ба? Жоқ. Қалай көмектесесің мысалы? Қалай түсінесің олардың жағдайын? Мен өзім мысалға көп ізденем, көп кітаптар оқимын. Содан түсінгенімді қазақ тілінде қиындатпай, кәдімгі қарапайым тілде сол кісілерге жеткіземін. И ол кісілер айтады, қымбат ханым, біз қаншама коучинг тыңдадық, бірақ та сіздің түсінгеніңіз біздің санамызға жетті деп айтады. Болды сол ғана. Енді жан-жақтан жиналған нәрсе ғой. Ол кісі енді өзін дамытып отыр ғой қазір. Осыған қатысты тағы бір видеомыз бар екен, соны көріп алайық, иә? Жақсы.
Рубрика «Нан сұрамайтын техника». Әдісті жуғатқанда айтамыз, барлық қарызымды, кредитімді осы ыдыс жуғандай сумен жуып тастап жатырмын деп айтыңыздар да, ыдысты антуши таңашылдатып жуып тастаңыздар. Сол кезде қарыз кредиттарыңыздан тез арылатын боласыздар. Демек, үйдегі ыдыс аяқты антуши жуу керек. Мысалға, тек қана баласы, күйеуі, енесі, үй жататын төсегі, кухня, төсек, үй, бала, осындай бір дилеммада жүрген қыздар болады, күйеуге тиеді, баласы кішкентай, қарайтын адам жоқ, үйде отырады, күнде ыдыс жуады, күнде үй жинайды, күнде тамақ істейді, күнде бір сондай, ешқандай бір жаққа баруға, киноға, оның бәрі ақша мысалға, иә. Егер де табыс тек қана тамақтан артылмай, кредиттен артылмай атса, адам сондай өмір сүреді, санасы да шаршайды. Шеңбердің ішінде ғана. Иә, шеңбердің ішінде ғана. Басқа ешқандай да қызық жоқ. Ол кезде сені енең де раздражает, күйеуің де раздражает, балаң да раздражает мысалға. Ал мынандай техникалар ол мотивация. Адамның санасын өзгертеді, өмірге деген көзқарасын өзгертеді, өмір сүру оңайланады. Қарыз кредитіміз біткенде ғана бірденке ала аламыз деген ой болады адамда. И қарыз кредит қараса 5 жыл. 5 жыл сондай өмірден шықпай жүреді мысалға. Ал мынандай өзін сама настройка жасау арқылы, өзіне өзі сама внушение жасау арқылы, ол ситуациядан тезірек шығып кетуге мүмкіндік бар. Мен үйіңді таза ұста, ыдысты жұлқынбай, жынданбай, тарсылдатпай, гүрсілдетпей, кредиттарым кетеді деп жуған ол басқа сезім. Мен мысалға басқаша малайымын деп жуған, ол басқа сезім. Менде мысалға сізге ұқсайтын, сіздің техникаңызда басқа техника бар да. Мен негізінде үй жұмысын жасаған кезде де, бала күтімімен айналысқан кезде де, ата-енеме шай берген кезде де, ыдыс аяқты жуған кезде де Алла Тағаланың разылығы үшін деп жасаймын негізі. Алла Тағаланың разылығы үшін бізге ризық несібе келсін деп. Осындай ниетпен. Үйдегі жүріп-ақ төсек жинап атқанда мысалға күйеуіміз екеуміз осы төсекте махаббатта, ләззатта өмір сүрейік деген сияқты төсегін жинаудың өзі бір кайф қайналады мысалға. Сондай саман настройкамен өміріңді жеңілдетесің. И кешке жақын сен жының ұстап күйеуіңді күтіп отпайсың. Енді ол бәрінің қолынан келе бермейтін шығар. Негізі исламда осының бәрі жазылып тұр. Таңғалғандай. Ырзық несібе керек па? Ертеңгісін таң намазынан кейін аразақ оқисың. Депрессиядан шығуында тағы да неше түрлі бар ғой негіз бәрі жазылған. Бірақ енді қызық болып отыр. Депрессиядан шығудың техникасы бар ма сенде? Адам депрессияға өзін-өзі кіргізіп, өзін-өзі ғана шығара алады. Қанша психологқа бар, қанша коучингқа бар, қанша емшіге бар, қанша қайда бармасаң да өзіңді-өзің шығара аласың. Өзіңді-өзің соған кіргізесің. Керемет, рахмет. Осы тұста мен психологқа сұрағым бар. Айгүл, ал жалпы проработка деп жатамыз. Бұл тұста психологияда қарыздан құтылу қалай баюға болады? Енді проработка деген адамның негізгі проблемасы да, оның отбасындағы, одан кейін сіз айтқан сияқты қарыздан құтылу, оның да өзінің техникасы болады. Бұл адамның түпкі санасындағы проблема. Жаңа ханым айтып отыр ғой, мен айтамын деп, егер де адамдар оны естімейтін болса, адамға сигнал бару керек та, не үшін адамдар маған келеді, не үшін психологқа келеді, не үшін арнайы мамандарға келеді деген сияқты да. Оның проблемасын ол бәрін айтады, айтқаннан кейін біз не істейміз, оны шешу үшін онымен әңгімелесеміз, және өзіміздің техникаларымызды айтып, сигнал жібереміз, естиді. Сол кезде жаңағы ақша, енді мен ол жайында адамдарды қабылдамаймын, мен травмалармен жұмыс жасаймын. Ажырасу кезіндегі травма, бала кездегі травма, солармен олар бірнеше сеансқа келіп барып, тарғана емделіп шығады. Енді бұл жердегі негізгі адамдардың сенгіштігі. Болмайтын нәрсеге сене бермеңіздер. Сіздер емделгіңіз келсе, арнайы маман бар. Жаңағы травмаларын емдеп, сол состояниеден шығады. Ал осы тұста мысалы Кенжегүлге психологияны толық оқып игеріп алса, ол оған плюс болады ғой. Плюс болады әрине. Яғни, неге эмоцияға берілмей, өзінде де бар. Сол әрі қарай оқып алса, кіммен қалай сөйлесуді жағдай. Енді бұл кісіде коммуникация күшті екен да. Адамдармен сөйлескен кезде, бұндай жан дүниесіне кіріп, шығып кете алатын сондай қарым-қатынас бар еді. Сөз мәнері сондай да. Адамдар тез сене алады. Оған психологияға қарсы болмай оқып алса, ол тіптен оған көмектеседі. Иә.
плюс болатын еді. Кенжеу психологиямен дұрыс дейту керек. Саған неше түрлі адамдар келуі мүмкін, тамаша қыздар керемет. Біз сеніңіз, Иланыңыз демейміз, жұмбағы көп көріп келдіктің аңыз не ақиқатын ажыратуды сізге қалдырамыз. Әр қайсымыздың себебі өз ойымыз бар. Құрметті көрімен, мың бояулы бұл әлемде тек жақсын егеріңіз. Ішкі дүниеңіз қалаған іспен айналсыңыз. Біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі кездескенше аман сау болыңыздар дейміз.